Сәлем, достар! Бүгін бізде M&M's-пен ойнайтын боламыз. Бүгін Уланып қалма. Оя, уланып қалма. Уланып қалма, осындай ойнайтын боламыз. Қазір мына жерде қызыл, көк, оранжевый, оранжевый, жасыл, сары, қоңыр. Осы ал алты түстен бір-бір түс таңдайтын боламыз және ол түсті егер кім, мысалы, так, Мысалы, мен көк түс таңдасам, Кәусар қоңыр түс таңдаса, мамамыз жасыл түс таңдаса, мысалы, мен мынаның ішінен біреу аламын. Мен жасыл түс улы болса, мен жеп, уже бір жан кетіп қалады, достар. Үш жанымыз болады, Үш достар. жанымыз болады. Иә. Сондықтан қазір ең бірінші Кәусардан бастаймыз. Ал, Кәусар. Жоқ, мама, Жоқ, түс бірінші таңдамадық. таңдайық. А, Үшеуміз бірінші де түс таңдаймыз. таңдаймыз, айтпақшы. Сен, Қазына, сен қандай түс? Оранжевый. Кәусар. Көк. Көк, иә? Мен сары. Так, Қазына оранжевый, Кәусар көк, мен сары түсті таңдадым. Осы түс бір бірімізге егер түсіп қалатын болса, аспен улану дейді. Уланды деген уланады, короче. Ойын. Иә, бұл енді ойын ғой. Так, енді бірінші қазір Кәусар келді. Кәусар қарамай таңдайтын ғой. болады. Көзді жұмып аламыз. Негізі осылай бүйтіп алдым. Мен өзім күн жесем, мен уланбаймын. Сен көк түс таңдадың, иә? Иә. Болды, сен уланған жоқ. Иә. Кәусар уланған жоқ. Енді Мынаны жеусем болады ма? Иә. Жоқ, не алды? Алдына жинай берсін. Көзді жұмып аламыз. Жасыл. Уланбадым. Уланбадым А, ба? ой, Жоқ, жасыл бұл оранжевый, мен таңдамады. сары ғой. А, Сен көк еді ғой. Жоқ, бұл уланған жоқ. Енді мен таңдаймын, көзім жұмып. Қызыл, уланған жоқ па? Үшеуміз де уланған жоқпыз. Мхм. Кәусар уланды. Бір жаны кетті. Бұда енді екі жан қалды. Иә. Так, енді мен, иә? Жоқ, Қазына, сен еді ғой. Мә, достар, мен уланып қалдым. Қызыл, мен уланбадым. Уланған жоқ. Бұл, достар, ойынның аты Уланып қалма. Енді мен таңдаймын. Мен уландым, достар. Менде екі жан қалды енді. Мен Е, үш жан. Қасын, Кәусар. Ура! Уланған жоқ. Ура! Уланған жоқ. Енді мен таңдаймын. Қоңыр, уланған жоқ па? Ал, достар, мен кезегім. Көзді жұмып аламыз. Улансın, улан, улан. Мен тілеп тұрмын улан. Мама! Менен Кәусарда уланды. бір жан қалды. Менде екі жан. Қазына, Үш. сенде үш жан, иә? Қазына жеңіп келе жатыр, достар. Ал, Жоқ, мен уланбадым, мама, өзім өзімдікін таңдадым. А, өзің кім таңдадың, иә? Дұрыс, дұрыс, дұрыс. Шатасады. Сен ба енді, Кәусар, или мен ба? Мен ғой. Жасыл, уланған жоқпын. Сіз бір рет уланған жоқсыз? Жоқ. А, ой, Бір бір. уже Анау уланған. бір рет уланған. Иә. Қазына жеңіп келе жатыр, достар. Мен уландым. Ура! Уланған жоқ. Енді Қазына. Мама, мен осы жаққа отырсам, от қоятыным. Әрбір дейміз. Қызыл, уланған жоқ. Мә, Каспушка повезло. Ей, мен ғой сізге ғой айтпақшы. қазір. Сәлем, достар. Видео түсіріп отырмын. Уланбады біздің мама, иә? Мә, қорқыныштысы ай. Ұтып қалатын. Ура! Қызыл. Уланған жоқ. Енді Қазына. Уланбады. Уланбады. Мә, қазына саған повезло. Енді мен. Қоңыр, уланған жоқпын. Көк, уланды. Ей, жоқ, өзім қол. А, өзіңкін Иә. болса уланбайды екен ғой, достар, кешіресіздер. Енді Қазына. Қоңыр, уланған жоқ. Енді мен. Оранжевый. Достар, менде бір ақ жан қалды. Менде үш жан болған, екеуі кетті, енді бір ақ жан қалды. Менде де бір Енді? жан қалды, достар. Кәусар. Уф. Уланды. Мен ғой сары. Сары мен түсінбеді ғой. Достар, Кәусар жеңілді, жаны қалмады. Енді Қазына екеуміз ақ ойнайтын боламыз. Давай, Қазына. Мә, достар. Оранжевый. Беш пе? Өзің түсің, иә? Беш. Ол уланған жоқ. Достар, үш. Е. Так. Мә, достар! Қазына жеңді. Мен ұтылдым. Қазына жеңді. Кәусар екеуміз ұтылып қалдық. Мен жеңдім, ура! Ал, достар, осындай M&M's ойыны ұнаса, лайк, комментарий жазыңыздар және тіркелуді ұмытпаңыздар. Бұл жолы мен жеңдім, ура! Иә, бұл жолы Қазына ұтты. Көп мен тырмашықтарды ұттым. Прям бәрін ұтып жатырмын. Ал, достар, пока пока. Пока.